Абай кара сөздерін жазып кеткен кезінде, тәрбиенің төрінде ізін салған өзі де. Ұлы Абай осындай әр қазақтың есінде беу. Абайдың қара сөздерін құр босқа жаттамағайсың, әр сөзіне мән беріп тереңірек ұққайсың. Жақсы менен жаманды айырып сен алғайсың, жас шыбықтан діңгекке өсетіндей болғайсың беу. Абайдың қара сөзінің біреуіне тоқталдым, іштарлық пен жалқаулық үшінші сөзінде жазатын. Әрбір жалқау адамның қорқақ, надан, ақылсыз, арсыз, тиімсіз, тойымсыз, өнерсіз адам шығады беу. Әр адам малым көп болса өзімдікі деп бірі, болыстыққа таласып билікке жетсем болдыры. Адамның сөзі тоймайды, өз қамын өзі ойлайды. Жағымсыз өтіп билерді, жақсы адамдарды қорлайды. Бірлік болмай ешқашан тірлігінде оңбайды.